Пенсионермін. Қазіргі таңда курстар өткізіп жүрмін, сондықтан маған сұрақтарыңыз болса, қоя берсеңіздер болады. Кім мені танымай жатыр, өзімді таныстырып жатырмын. Қазір маған осы кіріп отырған оқырмандар, баршаңыз ТикТокқа подписка жасап қойыңыздар. «Танысқаныма қуаныштымын», – дейді. Мен де қуаныштымын, Ақілге ханым. Подписка жасап қойыңыздар ТикТок парақшама. Сол жоғарыда, ТикТок парақшамның үстінде Инстаграмның, Ютубтың сілтемесі тұр. Подписка жасап жатқан Ақілгекке рахмет, Алла разы болсын. Жаңа айттым, иә, жалпы жақсы ой Алладан, жаман ой шайтаннан дедім. Бізде көп адамдарды кейінгі кезде жаман ой мазалай береді, жаман ой мазалай береді, панический атака деп айтады. Неге? Өйткені ол кісіде ойының бәрінде